Бокстан әлем чемпионатында Қазақстан намысын қорғаған ағайынды Махмут пен Төрехан Сабырхан да алтыннан алқа тағып, күллі елдің мақтанышына айналды. Бұл жеңіс тек отбасының емес, тұтас елдің мерейін асқақтататын тарихи сәт болды. Махмут Сабырхан жедел шабуылмен қарсыласын тосыннан ұтып, әлем чемпионатында 2 дүркін алтын иегері атанды. Ал інісі Төрехан ел тарихындағы ең жас чемпион ретінде атын алтын әріппен жаздырды. Төрехан Сабырханның бала жастан-ақ тактикалық шеберлігі байқалған. Бокстан жасөспірімдер арасында аға жаттықтырушы қызметін атқарған Ерсұлтан Жақсыбеков осылай дейді. Қалалық біріншілікте атой салып, ел чемпионатында да ерекше мінез көрсеткенін еске алды. Тісі ауырды, ісіп кетті тісі. Финал. И бұл кезде жаңа шлем киеді, юноштаны қысат, ауырады, Бірақ соған шыдап, бір раундта, екінші раундта кәдімгі япыр жіберді ғой баласы сопернигін. Ол да мысалы мінезге жатады да, былайша айтқан кезде. Ол мысалы көп балдарда кездесе бермейтін қасиеттердің бірі. Әлеуметтік желіде Махмут Сабырхан бауыры Төреханды иығына көтеріп, жеңісті бірге тойлаған сәті жұрттың жүрегін елжіретті. Көрініске куә болған желі қолданушылары қос чемпионға ыстық ықыласын білдірді. Ал әкесінің айтуынша олар әрдайым бірге жаттығып, бір-біріне демеу болып келеді. Жыл қараймыз, малағын алу үшін арбамен, ташкымен алуға болады, онымен алмайтынбыз. Шелекке салдырып, кетіп баратып, соны әр жерде 10 метр жүріп, тренировка істеп кете береді. Енді соңында не шығар деймін жетістіктері. Бір медалымен, несімен келіп, папа жеңдім деген кезде, оны одан бетер көкке көтеріп қоясыз. 1-2 күн демалдырып қоямыз, сен бүгін чемпионсың 2 күн. Чемпиондар отбасында 5 баланың барлығы бір-біріне қамқор. Анасының айтуынша Англияда атой салып, ақтық сынға жолдамалған боксшыларды қолдауға туған туыс түгел жиналған. Алайда өзі жүрегі дауаламай, көрші бөлмеде тілекші болғанын жеткізді. Олардың жеңгенін, жақсы ойнап атқандарын, отағасының, бауырларының дауыстарынан естіп, ол кісілер, ой, молодец, жақсы, былай ұр, молодец деп атса, жеңіп атыр екен деп, солардың дауыстарынан мен күш алып отырам, бияқта қуанып, бұлай ұрмадың ба, үйтпедің ба деп, сәліне ақпаса тағы ойланып, дұғамды тілеп отырам осы жерде. Ағайынды Сабырхандардың қос жеңісі тек бір әулеттің қуанышы емес, күллі Қазақстанның мерейі. Спорт елді әлемге танытатын ең үлкен құндылықтардың бірі. Сондықтан да олардың жеңістері тәуелсіз Қазақстанның спорттық жетістіктері қатарынан берік орын алады. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, Нұрмахан Мұсатов, 24 KZ, Шымкент.